Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрберген. Бүгін біз Слизарио деген ойыннан жаңадан обзор бастайтын боламыз. Ендеше видеоны көп созбай біз бастаймыз. Тағы да сәлем достар. Слизарио деген ойынды көпшіліктеріңіз білетін шығарсыздар. Көп сөйлемей жатсам айып етпеңіздер. Бұл LP болмайды. Let's Play болмайды. Тек қана не болады? Обзор. Көп Let's Play болады деп жүрмеңіздер. Осы видеоның астында 30 шақтылай лайк басатын болсаңыздар, осы Слизарио деген ойынның Let's Play шығып қалатын шығар. Сондықтан 30 лайкты басуға тырысыңыздар. Бұйырса мен сәлем көрші деген карталарды, Грэннидің карталарын өтетін боламын. Мен тамағым ыңғайсыз болып тұр, тамағым ауырып жүр менің. Сондықтан айып етпеулеріңізді сұраймын. Мынаны бір өлтіріп алайық. Охо, ей бір өлтірейін деп едім. Өзім өліп қалғансың ғой. Не білемін мен. Тағы да бастайтын боламыз. Бірінші рет өлдік. Үстіде көр... Ё-моё! Біреуге қарап келе жатыр едім. Бір нәрсеге қарап. Дәл өлтіріп алғансың. Лаг етіп қалды, лаг етіп қалды, қатып қалды, қатып қалды. Кешірім сұраймын достар. Міне бастадық. Бастаған бойда өліп қалғансың ғой. Келесіде досым Бағдатпен бірге Слизарионың онлайн ойнап көретін шығармын. 30 лайк жиналса. Артық дауыстарға мән бермеңіздер. Жаңа ғана тұрып жатырмын мен. Бет қолым жуып сол. Бірінші бөлімнен топқа шығатынбыз. Бірінші бөлім емес енді обзордан бастап топқа шығатын шығармыз. Мынаны тауып бүйтіп алдап жүрміз. Бүйтіп жіберейікші. Ай, ай, ай. Өлтіремін де өзім өліп қалған соң. Қатып жатыр, багет деп жатыр. Алисай. Негізі мынаның шын аты Slither.io. Мен Слизарио деп айта берейін. Қысқаша атауы ғой Слизарио деген бір. Бірде өлтіріп тастағансың ғой, мен профилмін ғой. Жоқпын әрине. Шотбайттың да несі көп шығады. Әлі енді 30 лайк жиналсын, сосын екінші бөлім шығатын болады Шотбайттың да. Майнкрафттың да 25 лайк жиналса шығады видеосы. Профиль новичок, новичок, мой новичок. Осы видео 5 минуттан артық болмайды. Сондықтан айып етпеңіздер. Қазір енді 1 минут ойнап тастайық. Әлі топқа шыға алмайды екенбіз біз. Ай. Еркін оқып кетті ғой. қоямыз, өледі, сосын бүйтіп қоямыз. Өлмей. Дауысым естілмей қалды ғой. Енді бір ойнап жіберейік, енді бір ойнап жіберейік. Мә, бірінші орында Йола дей ма, не? Йола дей ма? Ай, ай. Достар, осы видео ұнаса, осы видеоның астына келесі бөлімі шығу үшін 30 лайк басыңыздар. Ал Shadow Fight'тың екінші бөлімі шығу үшін да 30 лайк басыңыздар. Ал Майнкрафттың екінші бөлімі шықса десеңіздер, 25 лайк басыңыздар. Ал Майнкрафттың Granny сондай Hello Neighbor'дың картасын өтсін десеңіздер, тіпті 30 лайк басыңыздар. 35 лайк басыңыздар. Сонымен осы видеоны аяқтайтын боламыз. Мен 6 минут шыққанына айып етпеңіздер, өйткені көп минут шығарсақ, YouTube-қа көп уақыт келмейді. Сондықтан сіздер менің каналыма подписаться етпеулеріңіз үшін жай-жайдан түсіретін боламын. Ендеше видеомызды аяқтаймыз. Тұра тұрыңыздар. Осы видеоның астына подписаться деген қызыл кнопканы басып, колокольчик шығады. Соны басыңыздар және лайктарыңызды шашып, шашып, шашып жіберіңіздер. Ендеше,